Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев келесі жылды жастар жылы деп жариялауды ұсынды. Елбасы Қазақстан халқына арнаған кезекті жолдауын жариялады. Бұқар жырау ауданына қарасты Ботақара ауылының перзентханасында ана баласымен бірге қайтыс болды. Әуелі құрсақта шақалақ шетінеп, бірнеше сағаттан кейін 34 жастағы Қадиша Дәрменбаеваның өзі де көз жұмған. Октябрь ауданының әкімдігі педагогтар мен сала ардагерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтады. Шара аясында зейнеткер ұстаздар нөмір 95-ші мектеп гимназиясы музейіндегі экспонаттар мен концерттік бағдарламаны тамашалады. Елбасы Қазақстан халқына арнаған кезекті жолдауын жариялады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев келесі жылды жастар жылы деп жариялауды ұсынды. Стратегиялық құжат еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуын өзекті мәселелеріне және қазақстандықтардың әл-ауқатын одан әрі арттыру міндеттеріне арналған. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдаған жаңа жолдауы елдің әлеуметтік экономикалық дамуының өзекті мәселелеріне арналады. Елбасы оның басты міндеті қазақстандықтардың әл-ауқатын жақсарту екенін атап өтті. Тұрғын үй қолжетімділігі, білім сапасы мен полиция қызметкерлерінің тиімді болуы. Бұл қадамдардың маңыздылығын елбасы ерекше атап көрсетті. Әсіресе халық жалақын өсуі туралы жаңалықты жылы қабыл алды. Біріншіден үкіметке 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап, ең төменгі жалақының мөлшерін 1,5 есеге арттыруды тапсырамын. Ең аз жалақы мөлшері 28 мыңнан 42 мыңға ұлғайтылсын. Бұл әрбір қазақстандық үшін нақты көмек болатыны сөзсіз. Меншік түріндегі кәсіпорындардың барлық салаларында жұмыс істейтін 1 миллион 300 мың адамның еңбегін арттырады. Сондай-ақ бюджет ұйымдарының 275 мың қызметкеріне жалақының өсуі орташа 30% артады. Сондай-ақ келер жылдан бастап еліміздегі кәсіпкерлер салық бойынша айыппұл мен өсімақыдан босатылады. Бұл шешім көлеңкелі экономиканы қысқартып, бизнесті басынан бастауға мүмкіндік бермек. Бұдан бөлек елбасы отандық тауар экспортына да жіті мән беру керектігін атап өтті. Ол үшін өз өнімдерін сыртқа тасымалдап жүрген кәсіпорындарға мемлекет тарапынан қолдау көрсетілуі тиіс. Правительству надо принять действенные меры. Үкіметке көлеңкелі экономикамен күресті күшейтуге байланысты тиімді шаралар қабылдау және кем дегенде 3 жылда 40% қысқарту керек. Сондай-ақ 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап шағын және орта бизнес салықтан босатылсын. Яғни мемлекетке негізгі салықты төлеген жағдайда ғана өсімақы мен айыппұл есептен шығарылады. Естеріңізге сала кетсек, бүгін яғни 5 қазан күні Ақордада Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына кезекті жолдауын жария етті. Алғашқыларының бірі болып, мемлекет басшысының жолдауын облыс әкімі аппараты қызметкерлері танысты. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ал облыс әкімі Ерлан Қошанов банктерді шағын несие беру бағытындағы нәтижесіз жұмыстар үшін сынға алды. Себебі қаржы орталықтары мемлекеттік бағдарлама бойынша несие бермейтін көрінеді. Аймақ басшысы қаржылық ұйымдар өкілдерімен жиналыс өткізді. Онда нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының жүзеге асырылуы жайы талқыланды. Биылғы жылы банктер бөлінген қаражаттың тек 17% игерген. Небәрі 159 миллион теңгеге 13 өтінім мақылданыпты. Бағдарламаға қатысатын 5 қаржы орталығының бірде біреуінде қаражатты игеру көрсеткіші 30%-дан аспаған. Сонда әр банк жылына 3-4 өтінімді ғана құптап отырған көрінеді. Облыс әкімі Ерлан Қошанов аталмыш бағдарлама қандайда бір маңызға ие болу керектігін алға тартты. Сондай-ақ бір айдан соң осы жиналғандарын басын қосып тағы жиналыс өткізетінін айтты. Бұл елбасының тапсырмасы банктер үшін ол қандайда бір маңызға ие болу керек емес пе? Бір айдан соң дәл осы жиналғандардың басын тағы қосамын. Сіздердің атқарылған жұмыстарыңыз туралы аралық есепті тыңдайтын боламын. Сондай-ақ жиын барысында 7-20-25 ипотекалық несиелеу бағдарламасын талқылады. Қарағандыда аталмыш бағдарлама шілде айында жұмысын бастаған, алайда кейбір аймақтарда толыққанды жүзеге асырылмай жатқан көрінеді. Те города, которые мы кроме Караганды, где нигде не строим. Темиртау, Балхаш, Жезказган, у нас другие крупные города. Вот там надо также строить. Облыс әкімі Ерлан Қошанов 7-20-25 бағдарламаға қатысатын құрылысшыларға тұрғын үйлерді салуға қолдау көрсететінін мәлімдеді.
Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау ауданына қарасты Ботағара ауылының перзент ханасында ана баласымен бірге қайтыс болды. Әуелі құрсақта шақалақ шетіне бірінші сағаттан кейін 34 жастағы Қадиша Дәрменбаеваның өзі де көз жұмған. Сонында екі қызы қалған әйелді бүгін елді мекен халқы ақтық сапарға шығарып салды. Ал марқұмның жақындары екі бірдей өлімге ағаттық жіберген дәрігерлерді кінәлап отыр. Осыдан үш күн бұрын болған ауыр қайғы бір отбасыны ғана емес, бүтіндей бір ауылды есеңгіретті. Ай күні толған Қадиша Дәрменбаеваны сәбиімен үйде күткен жақындары ауруханадан екі мүрде алып қайтқан. Қара жамылған отбасы өлімге ақ халаттыларды айыптап отыр. Дені сау адам қалай болды? Аяқ астынан солай болады. Өз аяғымен барып, Толғақ қысып, іші ауырғаннан жаны әбден қиналған әйел кешкісін жедел жәрдем шақыруға мәжбір болды. Жансақтау бөліміне жеткізілген Қадишаға дәрігерлер кесір тілігін жасап, баланы алып шыққан екен. Бірақ шақалақ ананың құрсағында шетінеп кеткен көрінеді. Етегі жасқа толған отбасы бұған дейінгі екі баласына өз күшімен босанған Қадишаға дұрыс күтім жасалмағанына сенімді. Приемға барған, там мучит, сосын барғанда оқсылар айтты, у вас опатление дешімеді не деп сондай. Сосын открыты 2 сантиметр деп айтты. И потом, могли бы не оставить соғыны, уже знаешь, что были. Нет, не ставь, можете идти домой. Жет ай бойы перзентхана бөлімінде тұрған Қадишаның өліміне не себеп болғанын ақ халаттылар да біле алмай отыр. Үйткені жүктілігінің 39-шы аптасына дейін ананың денсаулығында ешқандай сызат болмаған. Дәрігерлер әйелді аман алып қалуға мүмкіндік болмады дейді. Үйткені арам қан тамырларына тарай бастаған. 34 жастағы Қадиша Дәрменбаева да бала жолдасының ажырауы болған. Бұл аяқ асты пайда болатын диагноз. Оның қалай өршитіні белгісіз. Қадишаға барлық реанимациялық шараларды атқардық. Соңында 8 және 6 жасар екі қызы қалған Қадиша Дәрменбаева мен оның перзентінің өліміне қатысты сот медициналық сараптама тағайындалды. Дәрігерлер шамамен 10-20 күннің ішінде алдын ала болжамдар жасай аламыз дейді. Ал марқұмның жолдасы тергеуге алынуы мүмкін. Үйткені жары мен баласынан айырылған азамат дәрігерлерді айыптап соққыға жыққан. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда халықаралық инвесторлар апталығы жалғасуда. Қарағандыға табан тіреген Астана халықаралық қаржы орталығының мамандары өңірдегі кәсіпкерлермен кездесті. Жиын барысында орталық өкілдері бизнес ортаға өз жұмыстарын таныстырды. Астана халықаралық қаржы орталығы жыл басынан іске қосылған негізгі 5 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Капитал нарығы, активтерді басқару, қаржылық технологиялар, исламды қаржы және жеке тұлғалардың дәулетін басқару. Халықаралық қаржы орталығы қатысушыларының құқықтары мен мүдделерін қорғауды қамтамасыз етеміз. Бұрындары мұндай мүмкіндік болмаған еді. Қаржы орталығы заңнамасы инвесторларға үлкен мүмкіндік беріп отыр. Біз цифрлық технология саласында үздік компаниялармен жұмыс істеп жатырмыз. Қазіргі таңда қаржы саласына арналған технологиялық шешімдер нарығы қарқынды даму сатысында тұр. Ірі консалтингті компаниялардың бағалауынша бүгінде финтех индустрияға құйылып жатқан жаһандық инвестициялар көлемі жылына шамамен 25 миллиард долларға жетеді. Соңғы жылда қаржылық технологиялар компанияларының саны 8 мыңға дейін, ал криптовалюталар саны 800 түрге дейін артты. Бұл ретте іске қосылған криптобиржалардың саны 110-нан асады. Осыған байланысты Астана халықаралық қаржы орталығында жаңа қаржылық технологиялық шешімдерді ілгерілетуді және оларды дамытуға мүмкіндік беретін қолайлы экожүйені құруды нысанаға алып отыр. Ақша жүрген жерде дау қоса жүретіні белгілі, сондықтан келушілерге балама тәсіл беріледі. Тәуелсіз сот жүйесі халықаралық арбитраж орталығы мен медиация жұмыс істейді. Судьялар 5 жылға тағайындалады. Оларға қойылатын басты талаптардың бірі ағылшын құқы бойынша сот жүргізу құзыретінің болуы. Айжарқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ақтоғай ауданында туризмді дамытуда көптеген мәселелер бар. Атап айтқанда, туристік орындарда инфрақұрылым және байланыс желісінің деңгейі төмен. Сондай-ақ, биылғы жылы тұрғын үйлерде қолданысқа берілмеген. Бұл түйткілді аудан басшылығы алдағы уақытта шешеміз деп отыр. Өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте Ақтоғай ауданының әкімі Салтанат Әбеева журналистердің сұрақтарына жауап берді. Аудан бойынша туризм мәселесін дамытуда байланыс жүйесінің жоқтығы қиындық тудыруда. Ақпараттың дамыған заманында байланыс жүйесін орнату өте маңызды. Сондықтан бұл мәселе төңірегінде жұмыстар атқарылып жатқан көрінеді. Оған қоса туристік орындарда жол және ауыз су мәселелері де толықтай шешімін таппай отыр. Мұндағы мәселе біздегі жаңағы инфрақұрылымның ішіндегі байланыс мәселесі кішкене. Жол әсіресе бұл енді нағыз көтерме жол жасалып жатқан, асфальт жол болмағаннан кейін әр жағында халыққа мүмкіндік туғызатындай жағдай болмағандықтан әрине кешеуілдеп қалатыны рас. Елімізде басты мәселе болып тұрған тұрғын үй мәселесі Ақтоғай ауданында да өзекті болып отыр. Құрылыстың енді ғана басталуы салдарынан биылғы жыл елді мекен тұрғындарына баспана берілмеген. Тек Ақтоғай ауданы орталығының өзінде үйге кезекте тұрғандар саны 100-ге жуық. Бұдан бөлек осы ауданға қарасты елді мекендерде баспанаға деген сұраныс жоғары. Одан бөлек биылғы жылға тағы да 2 қабатты 12 пәтерлі үйдің құрылысы биыл басталады деп отырмыз. Дегенмен айта кетуіміз керек, бұл мәселені біз 3 жыл 4 жыл көлем қатарында алып жүретін болсақ, жалпы біз бұл жаңағы үйдің кезегінен ыңғайлаймыз деген ойымыз бар. 2019 жылғы жоспар бойынша ауданда туристерге арнап этноауыл салыну көзделіп отыр. Сондай-ақ бұл өңірде инвестициялық жобалар саны артқан. Индустрияландыру картасы аясында ашылған Алтын Алмас акционерлік қоғам алтын өндіру кәсіпорны ауданға зор көмегін тигізуде. Қазіргі уақытта кәсіпорында жұмыс істейтін 557 адамның 67-сі жергілікті тұрғындар. Сонымен бірге алдағы уақытта Балқаш Саршаған, Керегетас, Қасқыр Қазған кен орындары сияқты ірі жобалар қолға алынбақ. Бұл жобалар да Алтын Алмастан кем болмайды деген болжам бар. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Октябрь ауданының әкімдігі педагогтар мен сала ардагерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтады. Шара аясында зейнеткер ұстаздар нөмір 95-ші мектеп гимназиясы музейіндегі экспонаттар мен концерттік бағдарламаны тамашалады. Мектеп ұжымы жастарды тәрбиелеуде ардагерлердің мол тағылымы мен тәжірибесін пайдалануға тырысады. Гүлжахан Елубаева ардагер ұстаз, 40 жылдан астам мұғалімдік қызмет атқарған, алғаш еңбек жолын Тұзды ауылдық мектебінде бастаған. Әжейдің 4 баласы мен немерелері бар. Бүгінде жасы 83-ке келсе де өзінің өмірдегі және қызметтегі тәжірибесін соңынан ерген жастарға үйретуден жалыққан емес. Токревка ауданы бізді совхозында орыс класстарында 7-ші класстардан бастадым орыс тілінде. 73 мектепте 33 жыл жұмыс істедім. Математика сабағын бердім, физика сабағын бердім, черчение сабағын бердім. Өйткені біздің дипломымызда солай деп жазылған. Мерекеге жиналған қауымның пікірінше, әлемдегі ең қадірлі мамандықта әр шәкірттің анасында аялап, бар қиындыққа төзетін де ұстаз. Бүгінде педагогтың абыройын көтеру қоғамдағы басты мәселе. 95-ші мектеп ұжымы да ардагерлердің кеңесін тыңдап, олардың игі істерін оқушыларға үлгі етіп келеді. Білім қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында біздің мектебіміз 95-ші мектеп гимназиясының қабырғасында ардагер педагогикалық ардагер ұстаздарды бүгін құрметпен біз қарсы алып жатырмыз. Үлкен іс-шараны Октябрь ауданының ардагерлер кеңесі ұйымдастырып отыр. Мерекелік шараны мектеп ұжымы Октябрь ауданының әкімдігі және ардагерлер кеңесімен бірлесе ұйымдастырды. Ардагер ұстаздар өздерінің бұрынғы шәкірттері мен құзырлы органдардың атқарған еңбектерін ескеріп, құрмет көрсеткеніне дән риза. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қайта даярлау курсынан өтіп жұмысқа орналасу. Саран қаласында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы жүйелі түрде жүзеге асырылуда. Аталған жобаның сәтті атқарылуына аз да болса септігін тигізіп жүрген кәсіпорындардың бірі Азия текстігін цехы. Бүгінде бұл мекемеде қайта даярлау курсын тәмамдап жұмысқа тұрып еңбек етіп жүргендер аз емес. 6 айлық қайта даярлау курсын тәмамдап жұмысқа орналасқандардың бірі Тоқтамысова Кәмшат. Ол осы жылдың жаз айларында оқуын аяқтап, мамандардың көмегімен Азия текстігін цехына жұмысқа тұрған. Бүгінде тұрақты түрде еңбек етіп жүрген Кәмшат ханым ұжымдағы білікті мамандардың қатарында. Кәмшат Тоқтамысова өз сөзінде Саран қаласының жұмыспен қамту орталығына алғысын білдірді. Бұған дейін мен жұмыс істеген жоқпын. Екі балам кішкентай болғаннан кейін үйде отырдым.
Содан кейін швеялық курс жүрбатыр деген центр занятысыға келдім. Сосын оқыстер мені швеялық курс жүрбатыр деп соған жіберді. Сосын оны 6 ай оқып бітіріп, август айында толығымен бітірдім. 3 ай практикада болдым. Содан кейін осы Азиатекс фабрикасына практикада өттім де, сосын осы жерде жұмысқа қалдым, орналастым. И жан-жағымда адамдардың бәрі жақсы. Бәрі өзіме ұнайды жұмысым. Саран қаласының центр занятысыға рахметімді айтамын. Енді тұрақты жұмысым бар. Азиатекс тігін цехы 2003 жылы ашылған болатын. Бүгінде бұл орталықта 20-ға тарта адам еңбек етуде. Жалпы алғанда мұнда киімнің 100-ге тарта түрі шығарылатын көрінеді. Соңғы жылдары тігін цехы Саран қаласының жұмыспен қамту орталығымен белсенді түрде жұмыс жасауда. Осының арқасында Азиатекс компаниясының ұжымы тұрақты түрде білікті кадрлармен және жас мамандармен толықтырылып отырады. Мы тесно сотрудничаем с центром занятости города Сарани. Бізде көптеген қызметкерлер жұмыс істейді, олардың әрқайсысы өз алдына нағыз білікті мамандар. Сол үшін бізге де тапсырыс берушілердің саны өте көп. Соңғы жылдары біз Саран қаласының жұмыспен қамту орталығымен тығыз байланыстамыз. Олар әрдайым біздің ұжымның қатарын білікті мамандармен толықтырып тұрады. Саран қаласының жұмыспен қамту орталығы кадрларды қайта даярлау және оқыту бойынша белсенді түрде жұмыс жүргізуде. Ағымдағы жылдың қаңтар-тамыз айларында 967 адам жұмысқа орналастырылған. Оның ішінде 24 адам әлеуметтік жұмыс орындарына, 26 адам жастар практикасы бойынша еңбекпен қамтылған, ал 200-ден астам адам қоғамдық жұмыстарға жіберілген екен. Аталған орталықтың мамандары әр адамға жұмыс тауып беруге дайынбыз дейді. В этом году мы запустили 139 человек. Саран қаласында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Соның аясында бірқатар жұмысы жүрген адамдар қайта даярлау курсынан өтіп жұмысқа орналастырылды. Оқу барысында әр адамға стипендия төледі. Ал Азиатекс тігін цехы жайлы айтатын болсам, жұмыспен қамту орталығы қалай ашылғаннан бастап, бұл орталықпен жұмыс жасап келеміз. Әрдайым осы жерге біз тігінші оқу бітіргендерді жұмысқа немесе іс тәжірибе өту жібереміз. Бүгінгі таңда электрондық еңбек биржасы да белсенді түрде жұмыс істеуде. Порталдың директор базасында Саран қаласының 73 жұмыс берушіден ұсыныстар түскен. Және де жұмыссыз азаматтардың 819 түйіндемесі орналастырылған екен. Айдар Дәренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, апта соңы қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонынан қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.